көкшетау көпбейінді қалалық аурухананың медицина қызметкерлеріне арналған шеберлік сағаты өтті ол ақмола облысы мен қазақстан республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығының ауруханасы арасындағы ынтымақтастық туралы меморандум аясында жүзеге асты операция салыстырмалы түрде лапароскопиялық әдіспен жүргізілді бұл науқас үшін аз тәуекелдер қажетті операциялық әрекеттерді жасауға мүмкіндік береді лапароскопия бұл хирургияның заманауи әдісі онда ішкі операциялар диаметр 0,5-тен 1,5 бір сантиметрге дейінгі ұсақ тесіктер арқылы жасалады ал дәстірлі хирургия терінің бетіне үлкен кесіндіні қажет етеді лапароскопия әдетте іштің немесе жамбас қолысының дене ішіндегі мүшелеріне жасалады сама операция через пузырная операцияның өзі урология желісі бойынша жасалады яғни лапароскопиялық жол арқылы несепағарға бағытталған хирургиялық операция оның тартылуға байланысты операция түрінде жатқызамыз бұл операция лапароскопиялық әдіспен жасалады егер бұрын мұндай операциялар ашық түрде жасалса бұл науқас үшін өте ауыр болды мұнда ол үш төрт кесу арқылы әдісімен жүзеге асырылады айта кету керек облыс орталығы үшін бұл әдіс жаңадан енуде барлық қажетті жабдықтар екі жыл бұрын сатып алынған оң өзгерістер бар дейді мамандар шеберлік сағатын өткізу үшін президент іс басқармасының медициналық орталық ауруханасы урология бөлімшесінің меңгерушісі бақтияр қасымов шақырылды хочется отметить что предыдущие мастер классы алдыңғы мастер класстар қазірдің өзінде өте жақсы нәтижелер беріп жатқанын атап өткім келеді осы клиникан ұжымы мен әріптестері эндоскопиялық және лапароскопиялық урология аясында хирургиялық құралдардың жоғары денгейін дербес орындайды бұл жақсы нәтиже қалалық көпейінді аурухананың қызметкерлері операцияның барысын бақылап қана қойған жоқ олар процестің өзіне де белсенді қатысты екі сағатқа жоқ уақыттан кейін операция сәтті аяқталды науқас көп замай үйіне қайтады деп күтілуде мақпал ерғалиева эдуард погребицкий алишер шакубаев бекжан төлебек көкше ақпарат